Сәлем достар, қалайсыңдар? Өздерің көріп тұрғандарыңдай, елордамызда көліктер саны күннен күнге артып келеді. Олардың жүру тәртібін кім қадағалайды? Бүгін мен сендерге жол полициясы мамандығымен таныстырам. Бүгінгі хабарымызды мұқият тыңдаңдар, болашақта керек болады. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, қош келдің. Мен Балапан арнасындағы мүмкінді хабарының жүргізушісі Сұлтан боламын. Өте қуанышты. Мен полиция капитаны Садыбек Арман Абылханұлы боламын. Аға, өзіңіздің мамандығыңыз туралы айтып беріңізші. Асыға және қызықты бар сәттермен бөлісуге дайынмын. Жол полиция қызметкері болу үшін арнайы оқу орнында оқу керек пе? Арнайы оқу орындары бар, бірақ оқуды оқу міндетті емес. Қарапайым ел қатарлы жоғары оқу орнында отырып, заң мамасын игеріп болып, бізге қызметке түсуімізге болады. Жұмысымыздың ерекшеліктері жайлы айтып өтесіз бе? Бұл жұмыстың ерекшеліктері өте көп және сан түрлі, оларды бір сөзбен қорытатын өте қиын. Аға, сіз жаңа ерекшеліктері көп дедіңіз ғой, соның біреуін айтып өтіңізші. Бұл жұмыстың басты ерекшелігі біз үнемі халықпен жұмыс істейміз. Яғни Астана қаласының тұрғындары және қонақтарымен олардың бастарына қандай да жағдай келмесе, қайғылы оқиғасы болсын, қуанышты оқиғалары болсын, тікелей халықтармен қызмет атқарамыз. Жол полициясы болу үшін қанша жастан бастап жұмыс істеу керек? Арнайы және жоғары білім мамандығын игеріп болу міндетті және әскери міндетті болу міндетті. Жасқа қарамайды, яғни осы екі затты орындағаннан кейін бізге жұмысқа қабылдай аласыздар. Сіздер арнайы жаттығулардан өтесіздер ме? Міндетті түрде бізді қызметке кіру үшін арнайы жаттықтыруларды тапсыру керек. Яғни ол арнайы жаттықтырудың өзінің белгілі көрсеткіштері бар. Және оған қоса денсаулық жағынан шынықты мықты болу қажет. Олар қандай жаттығулар? Полиция қызметкерлік қызмет атқару барысында белгілі бір жағдайларды, қылмыскерлерді, болмаса күдікті адамдарды қашқан кезде оған артынан қуады. Оны қашқанды ұстау үшін бізге дене шынықтыруымыз шынықты болу керек. Ол үшін 100 метрге жүгіреміз, уақытына 1000 метріне, 3000 километрге жүгіреміз. Арнайы кешенді күшті жаттығуға жасаймыз. Осы жаттығуларды өткізгеннен кейін белгілі уақытында өзінің нормативтерін тапсырғаннан кейін ғана қызметке алынады. Ал жарайды, ендеше темір тұлпарға аттанып қалаға саяхатқа шығайық. Жарайды. Аға, бұл сіздің арнайы көліктеріңіз бе? Иә, бұл бізден мемлекетке берілген қызмет атқару үшін, қоғамдық қауіпсіздікті сақтау үшін арнайы берген көлік. Иә. Ал жүр, қалаға шығайық. Жарайды. Қасымызда қызметкер, полиция капитаны Үкібаев Сапарғали Ердесұлы. Әріптесім болып келеді. Қызметке үнемі осы әріптесімен бірге шығамыз. Жол тәртібін бұзушылар көп пе? Астана қаласы үлкен болғанымен жол көлік жүргіншілері де өте көп, жаяу жүргіншілері де өте көп. Бірақ қазіргі таңда сергек бейне тасбақалары қойылғаннан кейін елорданың көшелерінде әкімшілік құқық бұзушылық жол үстінде әлдеқайда азайтылды деп айтуға болады. Иә. Аға, сіздер көлікті қай уақытта тоқтатасыздар? Көлікті біркелкі уақыты жоқ. Яғни біз патрульдеу жасап жатқан бағыттамада алдымызда белгілі бір тұлға көлік жүргізіп келе жатқанда жол жүру ережесін бұзса, ол бізге көлікті тоқтатуға себеп болады. Жол полициясы қызметкері тоқтатқан кезде қандай құжаттар өзімен бірге болу керек? Көлік жүргізуші көлік меңгеру кезінде өзімен бірге келесі құжаттарды алып жүру міндетті. Ол біріншіден көлік жүргізуші куәлігі, сақтандыру полисі,
техникалық бақылаудан өту арнайы құжаты және көлікті тіркеу туралы куәлігі. Жол полиция қызметкері патрульде болған кезде қандай талаптарды сақтауы тиіс? Қызметкер қызмет атқару барысында сақтау талаптары өте көп. Өйткені біз қызмет уақытында қарапайым халықтың айырмашылығымыз, біз әрдайым әр қадамымыз, әр сөзіміз нұсқаулыққа бұйрықты бағынышты болу керек. Арнайы ішкі істер министрлігінің және Қазақстан Республикасының заңдарына бекітілген бұйрықтары мен нұсқаулық бойынша қызмет атқарамыз. Султан, көлік жүргізушіні тоқтатқан кезде біз келесі құжаттарды тексереміз. Олар өзімен бірге келесі құжаттар болу керек. Көлік жүргізуші, көлікті тіркеу туралы куәлігі, сақтандыру полисі және техникалық байқау өту туралы куәлігі. Бұл құжаттарды алып, заң бойынша белгіленген талаптарында ескертілген, егер де уақыт мерзімдері өтпесе, категорияға сәйкес болса, жүргізушіге одан артық ешқандай сұрақтар болмайды. Құжаттарды өзіңізге қайтарып, сәтті сапар тілейміз. Жақсы, рахмет, жолыңыз болсын сізге. Ал Султан, саған мынандай жол патрульдік полиция қызметкері болу мүмкіндігі туып тұр саған. Мынау жүргізушіден қандай құжаттар сұрауымыз қажет? Жүргізуші куәлігін. Дұрыс. Аға, жүргізуші куәлігіңізді көрсетесіз бе? Мені жүргізуші куәлік болмауы. Одан келесі қандай? Сақтандыру. Сақтандыру полисі, дұрыс айтасыз. Сақтандыру полисін қолға аласыз. Одан кейін көлікті тіркеу туралы куәлігі. Және техникалық бақылаудан өту сақтандыру полисінің атында. Яғни, Султан, көлік жүргізушінің көліктерін алған кезде келесідей іс-әрекеттер жасаймыз. Жүргізуші куәлігі қайда? Ана қарасыз. Сұрайсыз, сіз кім боласыз? Ол сізге жауап береді. Аты, есімі, жөнін айтады. Одан кейін барып, көлікті тіркеу тұру куәлікте қарайсың. Олардың есімдері бір-біріне сәйкес келу керек. Сәйкес келмесе, сақтандыру полисінде арнайы жазылған сол жерден алып тексересін, сақтандыру полисінің мерзімін қарайсын. Одан ары техникалық байқау құжатының мерзімін қарайсын. Түсінікті ма? Бәрін тексеріп берген соң құжаттарды не істейміз? Көлік жүргізушіне қайтарамыз және сәтті сапар тілейміз. Және де ескертеміз, жол жүру ережесін сақтау міндетті. Яғни жол белгілерін, талаптарын орындау әрқайсымыздың жүргізушілердің міндеті болып табылады. Түсіндің ба? Иә, түсіндім. Аға, енді келесі рет ондай жол жүру ережесін бұзбайтын жарыстар. Мұқияты болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Ал, Султан, жол патрульдік полиция қызметі бұл қандай екенін байқадың ба? Иә, байқадым. Аға, шын мәнінде сіздердің жұмысыңыз қиын әрі қызық екен. Жол ережесін біліп, ауқымды көлік апатын болмауға тырысасыздар ғой. Міндетті түрде. Аға, сізге уақытыңызды бөліп, өз мамандығыңыздың қыр-сырымен тануға көмектескеніңізге көп алғысымды білдіремін. Саған да алғысымызды білдіреміз. Егер де қандай сұрақтар болса, біздің істер сіздер үшін әрдайым ашық. Сау болыңыз, Сұлтан. Сау.
болсын. Жолың болсын. Рахмет. Достар, бүгінгі хабарым сендерге ұнады ма? Болашақта жол полициясы болғыларыңыз келсе, бүгінгі хабарымызда көрсетілген мүмкіндікті пайдаланып, болашақ мамандықтарыңа таңдау жасаңдар. Бүгінге осы, келесі кездескенше достар.